Исмаил Гаспринский атына Қырым татар кітапханасына қош келдіңіз. Алла разы болсын. Атыңызды ве соядыңызды айтыңыз. Менің атым Шафиқа Кәзім қызы. Көк көзлім. Ішіндегі соядым арқадашым атын ташим. Консул. Шафиқа консул. Мен өледі сайлам ерде. Өледі аңлам бабам Кәзім көк көзлі. Милли әрекетке қырынан шыққанда біз едік да толмаған еді 7 жас бала едік. Епсі анасы бір фотоаппараттан шығарасың. Ана олар көзіміздің өңінде епсі кино баққандайын көзім өңіне келе насыл шығарылдық. Мен үшін меселеде қач кере өзім тәкліп еттім бардым. Мені чағыр дәвет еттілер, түні ода студентлер оғыне де айттым. Козымыз оғынен кешкен бағы. Не үшін бізлер бұл 60-шы сенесінде аяққа көтерілген яшылар бік көветтілеп, атымыза оғымызге бармайып, бақмайып, барымыздың бар етіміздің оғыне қойып, көрешкен яшылар біздің несіл башқа жача алышылайды. Чүнкі біздің аталарымыз, аналарымыз бүтін башларынан кечкенлерін бізлардан іштедік, тілімізін біледік. Кет-кете тіліміз ғайып оғанын ферқына барайдік. Мен мектепті оқығанда оқы едім. Чесім оғыдым, чеш түрлі бұл. Сон дейдім, не үшінді біздің қалқының геройлар үшін бір шей бір ерде тап оқып оламайым. Яқта бұл немеде анда язы татары, татары нам жить не давали кітапында. Біздің қалқын яманлап язалар. Хачан бірінші оларақ Ленин байрағы газетасы пейда қолды. О Ленин байрағын бүйіктен бүйік емейеті қолды. Біздердің менлігімізге андан башладылар чоқсы геройларымыз үшін язмаға. Ол сатырларын арасында өзбектің бір лафы бар, косаны такида пиола болуш мүмкін деген сөз бар. Ана олар да сатырын бір түрлі язса, біз оның түбінде не үшін бұлай жазылды, не айтажақ еді де данесін не істейік айтмаға, біз оқ қоғанда оны ершені аңнайды. Юнус Кандымның бір мақалесінде бір сатыр шық бұл екі қылыш арасында чалшамыз деген бір немечігі бар еді, жүмлечігі бар. Біз аңнаймыз. Олар насыл олып. Айтажағым біздің несіл, біздің қарттарымыз. Епсі көзім өгінен кетше, шақ сен менім. Жепар әкімаға емізге келіп кетеді. Рахметлі арқардашым бірінші башлады миллиары кетке қатылмаға. Қайным консул үсейін миллиары кетті неден башлады. Оғын машина шофер чалышады. Бұл ішіндегі абы маршруткалар кепі машинада чалышады. Бүтін инициативный группаларын район-районнан алып топлашулар қалып барайды. Анында қатылды мен арқардашым консул Мұстафа. Оларын қалаларын оғылы консулы Мұртаза, мұна консулар несіне, сүләлесінен айтсам. Мен де сон, мен де балачаға ек еді, мен де арқадашым артына тақылып кетедім топлашыларға, мен яғыз қалачақпын мүйде деп, сон ұл информацияларын пик яқшы оқы едім. Шатыр-шатыр, ол бір информация, он экземпляр папироске атымдан қойылайды машинкаға. Олар сол экземплярлары яқшы көрмейді біз. Біз көзіміз яқшы еді, яш едік. Оларын пек яқшы оқы едім. Анауле яваш-яваш арқадашымен бер-бер миллиаритетке қатылғанымыз. Сон бұл миллиаритетінде білесін оларында башлықлары бар еді. Мен өзім жесіне корифейлер дейдім. Анда нашу Чепаракем аға Беговаттан, Бекер аға Бекер Османович,
біздің партизанымыз, намлы партизанымыз, Сумнавайды барид Абдурайым аға, Абдурайымов, оның бабасы уақыты 90 яшларында да участник трех войн. Айтаджағым, Самарканттан Ильяс аға Мұстафаев, офицер, бұрталай наградалары бар келген Қырымға жеңбеткен соң қана мен қорандам деп Өзбекистанға шығарып жібергендер. Ана өле кішілер, Базер аға бар еді, ана ішінде Бекіров фамилияларын башлады менде. Пик иқтибар етедім бар еді Асан аға Эмиров. Олар Языжы Смайл аға. Участники обороны Севастополя. Вот Эмиров Асанаға 8 адам қалдырғанлар. Отступала часть, мен кімер ерін русча айтсам, сіз сон тәржіметтерсіз. 18 адам оларын қалдырғанлар как бы на удержание. Оны патлаған снаряд та бұл топырақ түбінде қалған. Енді бұл олды деп часть кеткен. Сон бу эсикеле топрактуп мен эсикеле штандан бүтүн жинг подполье Севастополде болган адам. Оле адамдар бар эдилер. У Асанага бир яшнен яш карт мен карт. Оле бир салмаклы бир булардын янына барсаң олар дайын болмас деди. Большевик Абдраман ага, Бекир ага, Умеров. Олар эпси бывший партийный функционерлер. А эпсін яқалап-яқалап Салавкеге жібергенлер. Бекір ағанен Абдраман аға, анда Абдраман аға білесін мәбле бір өксейк бойлы. Мен чоқ материал азырлап бердім. Мына Идрис аға Асанинның китапына көтерсеңіз, оның бір ерінде тешеккүрі болмақ керек. Абдраман аға үшін мен бөлетіп яздым, что өксейк бойлы степняк. И білесім, келер өле бір вақыт, декім кинода шығармақ істерлер, ауларын, сумаларын, насыл еді сумалары, качкасындан дағы айыр, оны мелевші дайын мау-мау көзлері бар еді, өксей өле бір қарт, барсам, Абдраман аға яшылар топташуына, аман, бәтінкаларын үстінен қауышылар уақытты, қауышылар келі, қолтуына кіредім, бей топташуға келе еді. Әуле адамларының янында білесім. Идрис аға Асанин уже болып позне. Ферат Усейнов, Вайвай, Сельмапте Кадыев, Кемал аға. Сон Юра Османов. Юра Османов отырды Энвер Мамедов нет. Почему-то Мамедов язетлер, вообще-то он должен быть Меметов. Біз оны, менде даже үйде карточкасы да бар. Вот түрмеге сүт бірсін алып бар мы сүт меселесіне. Аман біз акциялар азырлайды. Кейтже күндіз. Менінде план нен керек лафетмей. Бір кереден епс козым огни келелер. Епс бір кереден айтажам келе. Умпмайым деп. Сон бірінші процесі Юр Османов, Мәмедов, оларға, в частности, мұна 10 кишіні сұтында, бірсі сам екісі Языжы Смайлаға, Самарканттан о процесте, Ролан Кадыев о процесте Самарканттан. Сон мұна бақыңыз бұле меселе, мұна яш қыз, сіз мұна мисал оларақ яш қызсыз. Сізге, сіз башладыңыз, но яшлар арасында, Беген Микола, там, ухаживание, т.д. Сон, она айтхан барданеса, барса шуяшла в топлашуна. Говорит, Ролан арестовали, Айшева там выехала, этих арестовали, а национальное движение идет. Ким башла кэте? Ама, вот, оле бір вақыт, менім өмірімде, оле бір тарс алым олды, бір кере ішлеген уже бақты көрділер, значит, Ролан йоқ, не йоқ, а мен іш кәді. А олар не деді, қач кере Айше дәуле деді, Зампира дәуле деді. Не үшін мен үшін, допустим, мен сізде бір ерде штрақ етмейм. Как-то мен өзім жесіне, мен оқудан шығарылдым.
іштен шығарудым. Ұрысша айтқанда корки у меня нет, корки, да? Но средний образование, но мен неге әрекетте оқып, керекті литератураны оқып, библиотекамны үле топладым. Мен өзім жесіне айтам, мои университеты, это милли әрекет. И Горький, наверное, был бы далек, если бы мен оларын епсін язып болсам.